Сигзайда бір жарым мыңға жуық адам жол апатынан опат болған. Тіпті соғысың өзінде мұндай шығын болмас. Жалпы жол апаты былтырмен салыстырғанда екі есеге артқан. Соған байланысты бас прокурор мемлекеттік органдармен бірлесіп оқыс оқиғалардың себептерін анықтауға кірісті. Қадағалаушы органдар қауіпті учаскелерді қатаң бақылауға алуы тиіс, деді Берік Асылов. Статистикаға ойысақ, соңғы 8 айда 15800-ден аса жол көлік оқиғасы тіркеліп, 21800 адам зардап шеккен. 1500-дей жолаушы мерт болған. Жол көлік оқиғалары әсіресе батыс пен шығыс Қазақстан, Атырау, Маңғыстау, Абай, Ұлытау облыстары мен Шымкент қаласында көп тіркеледі.